Жетінші дәріс – мультимедиялық ресурстарды қолдану. Біз екі түрлі тақырыпқа тоқталамыз. Мультимедианың техникалық құралдары және мультимедиа құралдарын білім беруді қолдану. Жалпы өткен сабақта біз мультимедиа ұғымына кеңірек тоқталған болатынбыз. Мультимедиа деген сол компьютерлік графикамен, суреттермен, бейне ақпараттармен, анимациямен, мәтіндермен, жоғары сапалы жұмыс дыбыстармен жұмыс істеуді қамтамасыз ететін интерактивті жүйе деген болатынбыз. Яғни енді жалпы мультимедианың дамуы бейне техникалық және дербес компьютерлік технологиялардың өркендеуі нәтижесінде жүзеге асуда. Ол деген сөз мультимедиада статикалық, яғни мәтіндік, кестелік, графиктік және динамикалық, яғни анимациялық, бейнелік, дыбыстық ақпаратты талапқа сай дәрежеде ұсынуды іске асырады. Қазіргі таңда электрондық оқулықтарды, компьютерлік оқыту бағдарламаларын, дыбыстық және бейнелік оқу материалдарын пайдалануда қолданылатын мультимедиалық технологиялар оқыту процесіндегі инновациялық әдістерді жүзеге асыратын бірден-бір жаңа ақпараттық технология болып саналады. Мультимедиа ол түрліше ақпаратты ұсынудың немесе пайдаланудың әртүрлі әдістерін қолдануға мүмкіндік береді. Біз қазіргі күнге дейін мультимедианың кейбір түрлерін жалпы тұрмыста қолданып келдік. Мысалы, телевизор, теледидар, яғни кино, оның бәрі мультимедианың құрамдас бөлігі болып табылады. Мультимедиалық технологияларды білім беруді қолдану мынадай педагогикалық мақсаттарға бағытталады. Яғни бірінші, ақпаратты қоғамда студенттің, оқушының тұлғалық іс-әрекетін дамыту. Яғни жеке тұлғаның ойлау деңгейін жоғарылату, оның бойында білім қорын қалыптастыру мақсатында психологиялық педагогикалық әрекеттер қарқынын арттыру, қабылдау, есте сақтау секілді іс-әрекеттерді жүзеге асыру іскерлігін қалыптастыру және дамыту, имитациялау, модельдеу процестерін ұйымдастыру негізінде студенттер мен оқушылардың экспериментті зерттеушілік қызметтерді орындау ебделігін қалыптастыру. Яғни осы мультимедиалық технологияларды қолдану арқылы оқушылардың жаңағыдай есте сақтау қабілеті жақсы дамиды деп есептеледі. Яғни көргенін жаңағыдай көз алдында елестету арқылы қабылдап, ол ұзақ уақыт ойында сақтап қалады деп түсіндіріледі. Үздіксіз білім беру жүйесіндегі оқыту процесінің барлық деңгейін жандандыру. Яғни мультимедиалық технологиялардың мүмкіндіктерін пайдалану есебінен оқыту мен оқыту процесінің тиімділігін, сапасын арттыру. Түрлі пәндік ортада ақпарат өңдеу құралдарын пайдалану арқылы пәнаралық байланысты тереңдету. Мультимедиалық ресурстарды пиімді пайдалану негізінде ашық білім беру ресурстарын дамыту. Қазіргі таңда өзіндік іс-әрекетті қалыптастыруда мультимедиалық технологиялар микро және макро әлемдегі күрделі құбылыстар мен процестерді модельдеу арқылы оқытуды жүзеге асыруға, әртүрлі физикалық, химиялық, биологиялық, әлеуметтік тағда басқа өте жылдам немесе жай өтетін құбылыстарды кез келген уақытта оқып үйренуге мүмкіндік беру мәселелерін шешуге бағытталуы керек. Осы мультимедиалық технологияларды қолдану барысында көптеген алғы шарттар бар. Солардың бірі дидактикалық шарттар бар, техникалық шарттар бар және тағда көптеген шарттар бар. Солардың әрқайсына енді тоқталамыз. Алдыменен дидактикалық шарттарға тоқталайық. Дидактикалық шарттар сабақтың мазмұны мен формасына байланысты мультимедиалық технологияларды мүмкіндігіне қарай алдын ала дайындаудың, кешендеудің перспективалы жоспарын жасау, оқу материалына әдістемелік талдау жасау. Айталық, кейбір пәндерге қатысты оқу материалдары бірнеше ондаған жылдар бұрын дайындалған. Міне сол материалдарды жаңа мәліметтермен үйлестірудің жолдарын қарастыру, пәнге қатысты негізгі мәліметті қосымша мәліметтермен толтыру. Мультимедиалық технологияларда ұсынылатын оқу материалдары көрнекілік ұстанымына негізделген. Сондықтан да оны оқытудың ажырамас бөлігі деп қарастыруымыз керек. Одан кейін мультимедиалық
технологияларды тиімді пайдалану үшін оның психологиялық педагогикалық шарттарын қатаң бақылауда ұстау керек. Яғни ол дегеніміз оқу материалдарын тұлғаның қабылдау ерекшеліктерін ескеру, экрандық оқу материалдарының студенттер мен оқушылардың эмоциясына әсерін бақылау, оқу материалдарын пайдалану кезінде тұлғаның ойлау қабілетін арттыруға қозғау салу, экрандық оқу материалдарын пайдаланудың қалыпты деңгейін студенттер мен оқушылардың ойлау жүйесіне күш түсірмейтіндей деңгейде сақтау. Яғни мультимедиа технологияларын қолданудың өзінде студенттерге, оқушыларға психологиялық жағынан әсер етпейтіндей қылып жағдай жасауымыз керек. Келесі шарттың бірі ол эргономикалық шарттар. Ол мынадай мәселелерді қарастырады. Бөлмедегі ауаның физика-химиялық құрамының төмендеуі студенттің, немесе оқушылардың сабаққа қабілеттілігін төмендетеді. Сондықтан да бөлме ауасын ауыстырып отыру. Аудио-визуалдық оқу материалдарын қалыпты жағдайда артық көрсетуге болмайды. Яғни, осындай жағдайларды сақтап отыру керек. Одан кейін техникалық шарттар. Олар ерекшелігіне қарай мультимедиалық технологияларды дәрісханада дұрыс орналастыра білу. Құрылғылардың техникалық ақаулығын үнемі тексеріп отыру. DVD-диск, компакт-дисклердегі бейнетаспалардағы оқу материалдарын дұрыс сақтай білу. Дәрісхананы оқыту процесіне бейімдеу жұмыстарын автоматтандыру. Дәрісхананы үнемі салқындатып отыру, яғни құралдарды қатты қызып кетуден сақтау. Бұл, яғни техникалық шарттар болып есептеледі. Жалпы осы білім беру процесінде мультимедиалық технологияларды қолданудың өзінің жаңағыдай кездесетін қиындықтары да болады, артықшылықтары да болады, мүмкіндік тиімділігі де болады. Соған қарай бұл оқыту процесінде кездесетін мәселелер мен оның тиімді шешудегі мультимедиалық технологиялардың мүмкіндіктері мен жетістіктерін мына кестеден байқауымызға болады. Яғни оқыту процесінде кездесетін қиындықтар, мультимедиалық технологиялардың оқу тиімділігін арттыру мүмкіндіктері, мультимедиалық технологияларды пайдаланудағы жетістіктер. Осы кестеменен танысуыңызға болады. Келесі, мультимедиалық құралдарды оқыту процесінде енгізудің жалпы негізінен екі бағыты бар. Оның біріншісі, мультимедиалық құралдар дәстүрлі оқыту әдістеріне қосымша оқыту процесін интенсивтендіру құралы ретінде қолданылады. Екінші, оқыту процесін ұйымдастыру формалары мен әдістерін және білім беру мазмұнын жаңартуға мүмкіндік беретін экстенсивті бағытта қолданылатын мультимедиа ресурстар ретінде пайдаланылады. Бұл жерде интенсивті оқыту дегеніміз ол білім беру процесін дамытуды ішкі резервтер есебінен жүзеге асыру, ал экстенсивті оқыту білім беру процесін қосымша резервтер, яғни жаңа құралдар, құрылғылар, технологиялар есебінен жүзеге асыру болып есептеледі. Мультимедианың жаңа айтып өткендей өз алдына артықшылықтары да, кемшіліктері де болады деп, соған байланысты оның артықшылықтарына мысалдар көптеп келтіруге болады. Соның ішіне мына негізгілеріне тоқталып өтейік. Ол білім мазмұнын құрылымдау технологиялары мен әдістерін жетілдіру, дәстүрлі оқыту жүйесіне өзгерістер енгізу, қосымша мотивациялық тректерді пайдалану және оқытуды дараландыру арқылы білім беруді тиімділігін арттыру, оқыту процесінде өзара қарым-қатынастың жаңа формаларын ұйымдастыру, мұғалім мен оқушының, студент пен оқытушының іс-әрекеттер сипатын өзгерту, білім беру жүйесін басқару механизмін жетілдіру. Бұдан басқа да көптеген артықшылықтарын айта беруімізге болады. Сонымен қатар артықшылығымен қоса кемшіліктер де бірге жүреді. Оның кейбіріне тоқталайық, яғни ұсынылған ақпараттың шектен тыс әртүрлі типте берілуі студент пен оқытушының негізгі мәліметті қабылдауына кері әсер етуі мүмкін. Яғни шамадан тыс берілген ақпарат оған кері әсер етуі мүмкін. Және оқушының, студенттің экспериментті өз қолдарымен жасап көру мүмкіндігінің болмауы. Одан кейін оқытуды дараландыру, оқытушы мен студенттің, мұғалім мен оқушының бір-бірімен диалогты қарым-қатынас жасауына әсерін тигізеді. Мультимедиа құралдарды шектен тыс қолдану пайдаланушылардың денсаулығына кері әсер етеді. Яғни
мультимедиалық технологияларды ұзақ уақыт қолданып отыру адамның денсаулығына да, психологиясына да кері әсерін тигізуі мүмкін деп осындай кемшіліктерін атап өтуімізге болады. Мультимедиалық ресурстарды дайындаудың бағдарламалық жабдықтары. Яғни, осы білім беру процесінде мультимедиалық технологияларды пайдаланудың тиімділігін анықтаудың жолдары өте көп. Оқыту процесіндегі тиімділігін анықтаудың мақсатына, мазмұнына, формасына, құралдары мен әдістеріне сәйкестігі тұрғысынан анықтауға болады. Ал мұндайды жүзеге асыру үшін кибернетика ғылымының зерттеу әдістеріне сүйену негіз болып табылады. Жалпы осы мультимедиалық процестерді, ресурстарды дайындаудың арнайы бағдарламалық жабдықтар көмегімен дайындауға болады. Яғни мәтін, сурет, анимация тағы да басқаларды және мультимедиалық оқыту бағдарламаларын жатқызуға болады. Яғни мультимедиалық ресурстарды жасау үшін қолданылатын инструменталдық құралдар арнайы, яғни авторлық орта және әмбебап бағдарламалау жүйелері болып бөлінеді. Бірінші түрінде, яғни авторлық ортада электрондық материалдар автоматты түрде авторлық орта негізінде, ал екінші, яғни бағдарламалау жүйесінде бағдарламалау тілдерін пайдалану негізінде жасалады дейді. Мысалға, оған мысалға бағдарламалау тілдерінде көптеген программалау тілдерін пайдалану арқылы жаңағы әртүрлі мультимедиалық орталарды құрастыруға болады. Солардың ішінде мысалға Adobe Photoshop, Macromedia Flash, Sound Recorder, тағы да басқа да мысалға видео жазуға арналған Adobe Premiere, тағы да HTML тілі мысалға сайттар құруға арналған FrontPage редакторы, Office редакторы, Macromedia Dreamweaver бағдарламаларын, яғни көптеген орталарды қолдануға осындай программаларды пайдаланып жұмыс жасауға болады екен. Оқыту мақсатында мультимедиалық оқыту бағдарламаларын мынадай ерекшеліктеріне сәйкес жіктеуге болады. Мультимедиалық оқулықтың оқыту процесіндегі алатын орны мен маңызына сәйкес қызметтік ерекшелік. Одан кейін құрылымдық ерекшелік, ақпараттың жинақталу ерекшелігі, оқу материалының ұсынылу формасына байланысты ерекшелік, белгілі бір мақсатқа арналып жасалу ерекшелігі, баспалық эквивалентігіне байланысты ерекшелік, ақпараттың табиғатына байланысты ерекшелік, электрондық өнім мен пайдаланушының арасындағы қарым-қатынасқа байланысты ерекшелік. Жалпы өткен жолы да сабақта біз тоқталған болатынбыз мультимедиалық құралдарға, яғни дыбыстық құралдар, яғни компакт дискідегі ойнатқыштар, магнитофондар, телерадио жүйелері, яғни DVD дискілер, мысалға радио қабылдағыштар, телевизорлер, оқыту теледидарлары, проекциялық құрылғылар, көптеген проекторлар, мысалға интерактивті проекторлар, видеопроекторлар, интерактивті тақта, ақпарат көбейткіш құралдар, мысалға, яғни көбейткіш дегеніміз, яғни ксерокс, тағы да сканер сияқты микрофильмдер, одан кейін компьютерлік құралдар, телекоммуникациялық жүйелер мен желілер жатады деп қарастырған болатынбыз. Енді осылардың кейбіреуіне ерекше бір тоқталып өтейік. Жалпы енді соның жаңа айтып өткеніміздей көбінесе қолданылатын мысалға әрбір аудиторияда кең қолданылып жүрген интерактивті тақта. Бұл интерактивті тақтаның ол жаңағы кәдімгі дәстүрлі тақтаның барлық оң сипаттарына ие негізінен ол интерактивті тақта кең ауқымды графикалық мүмкіндіктермен қамтылған, аз уақытта көп мәлімет ұсына алатын, оқыту мотивациясын арттырудың тиімді құралы болып табылатын, оқытуды диалогты түрде ұйымдастыратын аппаратты бағдарламалық құрал. Яғни интер дегеніміз өзара байланыс дегенді білдіреді. Сонда адам менен жаңағы тақтаның арасында өзара байланыс орнатылады. Сонда интерактивті тақта кәдімгі тақтадан айырмашылығы тек қана олар не болады? Жаңағы
Тақтада бор менен жазбайсыз, сіз қалам менен арнайы жазасыз, және жаңадай сол қаламның көмегіменен көптеген функцияларды атқаруға болады. Сонымен қатар бұл интерактивті тақтаның жұмыс принципі компьютердің монитор экрандағы кескінді проектор арқылы экрандық қағаз тақтаға кескіндеу, яғни компьютердегі кескінді проектор арқылы экранға түсіріп отырады. Интерактивті тақтада қолданылатын бағдарламалық жабдықтар келесі құралдардан тұрады. Ол жазба кітапшасы, бейне жазба құралы, бейне плеер, маркерлі құралдар, виртуальды перне тақта. Бұл құралдардың барлығы да жеке немесе бірлесіп пайдалануға болады. Олардың әрқайсының өзінің атқаратын қызметтері бар. Мысалға, жазба кітапшасы мәтіндер мен графикалық объектілерді дайындауға арналған графикалық редактордан тұрады. Ал бейне жазба құралы тақтада орындалған барлық іс-әрекеттерді AVI форматында бейне файлға жазады. Бейне плеерлер ол бейне файлға сақталған ақпаратты тақтаға шығарады. Маркерлік құралдар қолданылып жатқан бағдарламалық қосымшаға тәуелсіз жұмыс істейді. Тақтада кескінделген қандай да бір объектіні ерекшелеуге арналған. Мұнан соң орындалған іс-әрекетті сақтап қоюға болады. Және виртуальды перне тақта оқытушының интерактивті тақта арқылы компьютердегі мәліметтермен жұмыс істеуіне арналған. Яғни компьютердің стандартты перне тақтасының аналогы болып саналады. Бұл интерактивті тақтаның қарапайым тақтадан айырмашылығы әртүрлі сызбалар мен схемаларды, диаграммалар мен графиктерді салуға мүмкіндік беру арқылы уақыт жылдам салуға мүмкіндік беру арқылы уақытты үнемдейді біріншіден. Одан кейін дидактикалық материалдарды дайындауға болады тез арада. Ақпараттың зейінін нақты қажетті ақпаратқа аудару үшін сол ақпараттарды ерекшелеуді, оқшаулауды жүзеге асыратын ақпараттық бағдарламалық құрал саймандар жабдықталған. Яғни жұмыс алаңы ауқымды аймақты қамтиды. Сабақ бойына бірнеше рет қайталап көре алады мысалға. Экранға шығарылатын слайдтардың саны шектеусіз болады. Оқу материалына дыбыстық қосымша енгізуге болады. Сонымен қатар экрандағы басқару батырмалары интерактивті тақтадан проекторды ажырату арқылы оны қарапайым тақта ретінде пайдалануға мүмкіндік береді. Яғни интерактивті тақтаның Starboard, Walk and Talk деген сериялар бар. Олардың өзінің әрқайсының жеке бір айырмашылықтары бар. Одан кейінгі тағы да қолданылатын мультимедиалық құрал ол интерактивті проектор. Интерактивті проектор ол білім беру процесінде қолдануға арналған проекциялық құрылғымен интерактивті қызметін бір өзі атқаратын технология. Жаңа айтылып өтті, яғни интерактивті тақта дегеніміз ол компьютердегі мәліметті проектор арқылы тақтаға түсіру дедік. Сонда бұл проектор жаңағыдай тақта менен компьютердің арасында байланыс орнатады. Бүгінгі таңда оқыту процесінде пайдаланатын ең тиімді баламасы жоқ ақпараттық технология болып саналады, яғни проектор арқылы көптеген жұмыстар атқарылып жатыр. Бұл интерактивті тақтаның тиімді жақтары проектордың интерактивті тақта ретінде кез келген қарапайым проекциялық экранды немесе дәрісхана қабырғасын пайдалануға болады. Яғни проектор менен тақтаға болсын немесе аудиторияның қабырғасына да мәліметтерді түсіру арқылы көруімізге болады. Сонымен қатар интерактивті басқарылатын кескіннің өлшемін пайдаланушының өзі анықтай алады. 2 метр қашықтықтан диагоналі 2,54 метр болатын кескін алуға мүмкіндік береді. Телескопиялық нұсқағыш немесе интерактивті қашықтан басқару қаламсабы арқылы кескінге әртүрлі өзгерістерін енгізуге, кескіннің қандай да бір бөліктерін оқшаулауға, ерекшелеуге болады. Сонымен қатар интерактивті проектордағы бағдарламалық жабдық пен интерактивті тақта қызметіне қолданылатын бағдарламалық жабдық орыс тіліне аударылған. Пайдаланылған мәліметтерді оған жасалған өзгертулерді файлға сақтау мүмкіндігі қарастырылған. Экрандық виртуалдық перне тақта қызметі қамтылған. Яғни бұл интерактивті проекторлар құрамына жалпы мынадай қысқа фокусты сұйық кристалды проекциялар, проекциялық құрылғы, телескопиялық нұсқағыш, интерактивтік
қашықтан басқару қаламсабы, қашықтан басқару пульті және бағдарламалық жабдық кіреді. Жалпы осы мультимедиалық жаңағы интерактивті проекторлардың өзінің бірнеше түрлері бар. Олар мультимедиалық проекторлар болып бөлінеді. Одан кейін олардың өзінің мультимедиалық проектордың бірнеше типтері болады. Әртүрлі маркалары деп айтады немесе. Келесі біздің бір қолданылатын мультимедиалық құралымыз ол InterBeam. Бұл көбімізге таныс емес шығар, бірақ бұл InterBeam дегеніміз кез келген тегіс бетті немесе қарапайым тақтаны интерактивті тақтаға айналдыратын оқыту процесіне арналған құрылғы. Яғни компьютерге және мультимедиалық проекторге жалғанған InterBeam құрылғысы қарапайым тақтаға бекітіледі де, оны 2:4 1:2 өлшемді интерактивті тақтаға айналдырады. Бұл құрылғыда экрандық маркер мен электрондық пернетақта орналасылады. Бұл дегеніміз, InterBeam дегеніміз, яғни ол жұмыс принципі бойынша, бұл InterBeam деген инфрақызыл және ультра күлгін технологияға негізделген. Ол Windows 2000, Windows XP операциялық жүйелермен жұмыс істеуге арналған. Сонымен қатар көптеген типтегі файлдармен жұмыс істей алады, яғни JPG, әртүрлі суреттермен, тағы да басқаларменен. Одан кейін интернет желісі арқылы бағдарламалық жабдық драйверін жаңарту мүмкіндігі қарастырылған. Сонымен қатар бұл InterBeam құрылғысының көлемі 14 см, салмағы 300 граммдай болып келеді. Одан кейін келесі бір құрылғы медиавизор деп аталады. Бұл медиавизор дегеніміз, яғни мультимедиалық құрылғылардың бір орталыққа жинақталған кешені. Бұл медиавизордың ерекшелігі, мұнда компьютердің монитор экран мен интерактивті тақта экранның қызметін бір ғана құрылғы атқарады. Сонымен қатар бұл сенсорлық экран, яғни интерактивті тақта экрандағы атқарылатын барлық іс-әрекеттерді орындайды. Компьютердегі қолданбалы бағдарламалық жабдықтарды пайдалануды, сондай-ақ ақпаратты файлға сақтауды, басқаға шығарып алуды жүзеге асырады. Бұл мысалға физиканың лаборатория кабинеттерінде немесе химияның лаборатория кабинеттерінде осындай құрылғыны байқасаң көруіңізге болады. Бұл жалпы медиавизор мынадай құрылғылардан жинақталған, яғни кері проекциялау экраны, сенсорлық панель, мультимедиалық проектор, салқын ауа алмасу жүйесімен жабдықталған корпус, бағдарламалық жабдық, және сонымен қатар қосымша құрылғылары, компьютер, DVD ойнатқыш, радиомикрофон, дыбыс күшейткіштен тұрады. Одан кейінгі тағы да бір біздің құралымыз, ол вердикт дауыс беру жүйесі деп аталады. Бұл вердикт дауыс беру жүйесі көбінесе сабақ барысында оқыту материалдарын бекіту мақсатында оқушылардың білімін тексеру мен тестілеу кезінде тестілеуді тез арада өткізуге арналған. Бұл вердикт дауыс беру жүйесін әсіресе семинарлар мен тренинг сабақтарды өткізуге пайдаланған тиімді және ол жақсы нәтиже береді. Бұл негізінен бұл жаңадай пульт сияқты, яғни жаңадай бағалау кезінде дауыс беру былай айтқанда. Бұл жүйе инфрақызыл сәулені қабылдағыш құрылғыдан, орталық басқару пультінен, пайдаланушыларға арналған пульттердің жиынтығынан, бағдарламалық жабдықтан тұрады. Орталық басқару пультінің көмегімен білімді бақылау мен тестілеудің типтері таңдалады және тестілеу бағдарламасы іске қосылады. Тестілеуге берілетін уақыт анықталады. Сонымен бірге бұл жүйе көмегімен дыбыстық және бейне мәліметтен тұратын тест сұрақтарында пайдалануға болады. Яғни бір аудиторияда мысалға тестке жауап беру немесе дауыс беру деген мағынаны білдіреді. Бұл вердикт дауыс беру жүйесінде сауалнама жүргізуге болады. Оның мынандай режимдері бар, яғни толық сауалнама немесе жылдам жауап беру. Бұл жүйе жалпы кез келген компьютермен, кез келген проекциялық құрылғымен жұмыс істей алады. Компьютерлік кластың атқаратын қызметін вердикт дауыс беру жүйесін
интерактивті тақтамен немесе интерактивті панельмен бірлесе пайдалану арқылы ауыстыруға болады. Бекіту сұрақтары: мультимедиалық ақпарат түрлерін атаңыз, мультимедианың бағдарламалық құралдары не үшін қолданылады, оқыту процесінде мультимедианы қолданудың қажеттілігі неде, мультимедиалық технологияларды оқыту процесіне енгізу қандай мақсаттан туындайды, мультимедианы білім беруде қолданудың психологиялық педагогикалық аспектілерін атап көрсетіңіз.